Bugün 10-шы атамыз Абай күніне орай Түркістан облысында да бірқатар шаралар өтіп жатыр. Соның ішінде облыстық Фараб Әмбебап ғылыми кітапханасының ұйымдастыруымен ұлы халықтың ұлы Абай атты шара өтті. Әдеби рухани жиынға зиялы қауым өкілдері, оқырмандар және кітапханашылар қатысты. Жиын алдымен Түркістан қаласындағы Абай ескерткішіне тағзым етіп гүл шоқтарын қоюмен басталды. Одан кейін Фараб Әмбебап ғылыми кітапханасында ұлы халықтың ұлы Абай атты Абайдың өмірі мен шығармашылығы жайлы басқосу өтті. Ондағы біздің мақсатымыз ғұлама Абайымыздың қазақ әлеміндегі философиялық көзқарасын және ақындығын, оның әдебиеттегі ерен еңбегін келешек ұрпаққа дәріптеу, насихаттау мақсатында ұйымдастырылды. Шара барысында арнайы тақырыптық кітап көрмесі таныстырылды. Түркістан қалалық балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығының оқушылары Абай өлеңдерін оқыды, әндерін жатқа айтты. Балада бар жан мен тән, ақыл сезім болмаса, тіршіліктің несі сән, тереңге қоймаса. Басқосу барысында филология ғылымдарының докторы, профессор, журналист, ғалым Сейдулла Садық, тарих ғылымдарының кандидаты, доцент, дінтанушы Зікірия Жандарбек, Қазақстан журналистер одағының мүшесі Роза Нарымбетова бастаған қонақтар жиналған қауымға Абайдың өмірі мен өнегесі жайлы айтып берді. Жалпы шынымды айтайын, Абайдың тереңдігін, Абайдың ұлылығын өкінішке орай қазақ халқы әлі күнге толығымен сезіне алмай келе жатыр. Әркімнің жүрегінде Абай болатын болса, Абайдың ілімі болатын болса, Абайдың тереңдігі болатын болса, біздің қазақтың мұншалықты ашығын айтқанда рухани тоқырауға түсуі мүмкін емес еді. Осы Абай күнінде күннен күнге былай жеткенде жылдан жылға ұлғайып, жылдан жылға көбейіп, халықтың барлығы Абайға қарай бет бұратын болса, Абайдың идеясы, Абайдың мақсат мұратына қарай бет бұратын болса, не болар еді? Нұр үстіне нұр болар еді. Шара соңында өнерлі оқырмандарға кітапхана директорының атынан алғыс хат табысталды. Айта кетейік, әлеуметтік желілерде де ұлы Абай мұралары насихатталып жатыр. Кітапханашылар тарапынан Абайды оқы, орында тақырыбында қала тұрғындары арасында сауалнамада ұйымдастырылды. Сондай-ақ облысқа қарасты барлық аудан қала кітапханаларында, мәдениет мекемелерінде де аталған күнге орай түрлі іс-шара өтті. Түркістаннан Күнту Арымбек, Талғат Елеубеков, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.